Абайдың жырларына, шегерлер ижат еткен авторларыңыз отырам. Шуларының бірсі Татарстанның Атказанған мәдениет қызметкері, жазушы, журналист, Мәскеудің интеллигенциясы клубы, интеллектуал деп аталған интеллектуал клубының директоры Нәзифе Харисовна Кәримова залда. Ол да өзінің құрлау сөздерін көкересе рамыда. Айтроза, зиялылар клубы деген. Әйе, Сайравы Юлгызның Татар, Мәскеудің Татар зиялыларының ин донлықлысы. Сайравы Юлгызның шының үшінде ярата. Кішіге 85 еш. Ол бүгінде мұхаббат турында жырлар ижат етті. Хәм бізді де шуңа әтәлі мұхаббат турында жырлар язаға әтәлі. Ешінсі ол мұхаббат турында жырлар ижат етті. Мұнда шығып жырлаған артисткалар үшін түгіл. Чөнки ижат кішісі 50% өзінің таланты болса, 50% таланты аның хатынына. Жәнәғәт. Аның мұна деген музысы бар, мәхәббәт турында жырлар яздырғыш кішісі бар. Ол Сания апа. Шуңа күрә мен бүлегімді Сайра қалдырам. Шешәкті Сания апаға берем. Нәзифе Кәримова сөзләренә язылған жырны башқарушы, әнеймә дип аталалы жыр, яш жыршы. Ул яш жыршылар сіз көріп тұрасыз. Сәйір абыдан жырларына яңа, заманша халлар кіртәләр. Үзләренше, мәне дүнияны үзләренше көрәләр, шушы үзләрінің тойғыларын үстәп жырлыйлар. Яш жыршы, бүгін генә Сочидан самолет белән ұшып жеткен жігітіміз Редик Ефремов. Әнеймә жыры. Сәйлемді құрметті достар, Сәйір абай, сізді көркем юбилейіңіз білен қайнар қатылым. Исәніңіз саулық, әм яңадан яңа матур жырлар ижат еткеніңіз. Юбилейіңіз білен. Не угадал, что ты все
Yeah.